Эфирден олқларатын олқ программыз шығарылышы студияда Айрат Мұхамедханов, қайырлы кеш, алдағы ерті сағатты. Мына шылай Құрбан бейрамды қатнашып, бір-бірізін шылай құрмет етіп, мұқтаждарға ярдам етіп шай матурға бізге ешерген асып болсын. Өзек мәшеттегіне де 600-ге яқын құрбан шалынды. Бізнікілер бірінші. Рахмет, біздің ярышта қатнашы жігітлеріміз, қызларымызға. Балалар біздің профессионал спортсмендер түгіл, ғади аппаратчиклар, машинистлар, слесарьлар, инженерлар. Спартакиада Нефтекин жәмғиятының 50 жылдық юбилейіне бағышланды. И Лимаев ракетка білен ота. Бірінші тапқырынан мен задвешкаға бастым да, мен ашыға ябырға құшалар. Бұлай тірселер ашам, бұлай тірселер еғбан бетінді. Әхмәдиевлар предприятиені шлетіп жіберген йыллардағы истәліклерін сөйледі. Біздің узел ректификация, андайында біздің колонналар. Стирол жетіштіру сақыннан репортаж. Этилен оксид заводының 24-26 сақында капиталь ремонтларға әзірленелер. Бұл біздің капремонт график бойынша 13 сентябрден 28 сентябрге қатылы болашақ. 1 сентябр күні мұсылманлар құрбан ғайытын белгілеп өтті. Бұл күні Түмен қамының Өзек Жәмек мәшетіне халық көп келген еді. Күннің аяз жылы болуы бәйремні тағында нұрландырды. Бұл мұсылманлар бәйрем намазын ертенге 7-де оқыды. Оннан соң құрбан шалу еласы башланды. Бұл турда толырақ алдағы язмады. Байылғы құрбан бәйрәмді күн аяз қояшлы болды. Хайыр мұнысы шул қадар өк мұхим түгілдір хатырышы нинди болуға да қорамастан, жахарабыз мүсілманлары мұндай изге бәйрәмлеріні ұлылап белгілі өте. Үстеуіне қазір құрбан ғайты Татарстанда рәсми рәуіште ел күн өтіп белгіленді. Әлі шахар халқы балаларын 1 сентябрге мәктеп кәзірләген кәмі, халық елдағыша бек көп түгіледі. Бұл әлбетті шоғыш тұрып сілегенде шулай, мәшет ішінде ертенгі сәғатлерді өк орынлар біткен еді. Шоңа көрі сұңғарақ қалып келгенлер бәйрем намазын орамда оқыды. Құрбан бәйрәмі ораза ғайтынан соң 70 күн ұзғаш ұздырыла. Бәйрәм 3 күн дауам етті. Бұл күні садақа беру, туғандарының хәлін білу, дұға қылу, бір-біріңе бөлекләр беру сауаплы. Әлбетте, ең зор сауап құрбан шалу. Сатыр алдынан ябы бірақ ашатсаң, еркінге шағарсаң, бұғалар беталар. Дұрыс сөйтіп ашату керек енді біздің аным білен көбірек әділер занимацияда біз яғында ярдамшелергіне. Дұрттен башанады бұғызлары, үнсулары бұғызлар. Бародысына да қарап, ғадис арқарап, барайын көудесіне қарайлар енді. Біздің сорықлар қармағы құжалықтан алып келдік біздің. Парода Татарстан, новый парода, очень хорошая. Ну, бәйелері кеті 6000-ден 7000-ге штак парода, кеті 19 килограмм. 7000-ға 19 килограмм ет шыға алады. Әйе, сату рәтлерінде сұрақларының қиметлілері кішкіне арзанылар да бар еді. Хәркім өз халінен келіп құрбан шалды бұл күні. Шынки мүсілман үшін құрбан шалу фарыз, яғни мәжбүрі ғамәл. Ләкін құрбанлыққа деген малыны әжетке берілген ақшаға сатып алырға ярамай. Екіншіден құрбан шалдырушы итінің 3-ден 1 үлішінгіне өзінде қалдырырға тиеш. Қалғанын мұқтажларға әлешелер. Мәшет янында сатып алынған сарықларыны сұйып, тонау орында болдырылған еді. Халыққа итіні тұрақлап кесеклерге бөліп өк берді болушылар. Салих Хазрат Ибрахимов үшін бірінші шундай зур бәйрем. Әзірлік мәшәқәтлерді көп болғандыр деп қызықсындық аннан. Түрлі-түрлі шахарлыдан кетірдігенлер бізге құрбанлықны. Сарықлар бізнің Аллаға шүкір. 600-ден артты бізнің башы. Шоңа көре Аллаға шүкір. Келділер, біз орынларын әзірледік енді, әлхамдулилла. Шоңа көре міне қазір бара, халық сатып ала, кетере, мәтур етіп шында шалалар, үшкәртелер, тунылар. Һәм енді мында ирак түгел, шул хәйрия итін қабыл ету орыны бар. Шында енді 3-ден 1 үшін шында қалдыралар. Һәм енді міне ертеге біз башлайбыз шул итлерін шында таратырға, мұқтаждарға, список бойынша. Шулай мәтур етіп бірге міне шулай құрбан бәйрәмде қатнашып, бір-бірізіне шулай құрмет етіп, мұқтаждарға ярдәм етіп шай матурға бізге яшарған асып болсын. Ғымымен бұл күндерді хәр юртта бәйрәм рухы хүкім сүрірге тейш, бәйрәм табын әзірлеу хайырлы. Шоңа да бірді сәуде өзәкләрі күрліп тұрды. Бірді азық түлік, жилек жимыш, халел ит, дини әдәбет хәм башқа бірлер сатып алырға мүмкен еді.
2-3 сентябрь күннәрендә Олимпия лагеры базасында Россиянең химия тармагы предприятиеләре хезмәткәрләре профсоюзының Татарстан комитеты спорт сөючеләре арасында 23-нче спартакиада узды. Ярышлар Нефтехим җәмгыятенең 50 еллык юбилеена багышланды. Шуңа күрә компания командасы вәкилләренә зур җаваплылык йөкләнде. Һәм менә ни өчен? Быйылғы спартакиадада республиканың химия тармағы предприятиелерінен 9 команда қатнашты. Нефтехим акционерлік жәмғияты үшін бұл айрықша әһәмиетті шара болды. Чөнки ол предприятиенің 50 йыллық юбилейі алдынан узды. Шуңа күрә нефтехимиклар командасы һәр ярышқа зур жауаплылық түйіп шықты деп әйтергә мөмкин. Һәм шунысы игътибарға лайық. Нефтехим хезмәткәрләре сынатмады. Спартакиада гадәттәгечә онда катнашучы командаларның парады һәм чараның ачу тантанасы белән башланды. Нефтехим акционерлык җәмгыяте генераль директоры Азатбек Мурзин ярышларны ачу тантанасында онда катнашучыларны сәламләү сүзе белән чыгыш ясады. Я думаю, каждый сегодня должен получить заряд хорошего настроения, бодрости, хороших эмоций и уехать отсюда не только с наградами, но еще и с хорошими ожиданиями следующей спартакиады. Әлеге чарада Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Илдар Авдиевтың да катнашуы оның дәрежесен тагын да күтәрде. Ул исә Татарстан хөкүмәтенең спартакиадада катнашучыларга адресланган хатын укыбызды. Спартакиада жеңел атлетика ярышлары белән башланды. Швед системасы буенча үткәрелгән эстафетада Нефтехим акционерлык җәмгыяте командасы елның елында уңышлы чыгыш ясый. Әйтергә кирәк, безнекеләр быел да традицияга туры калды. Бау тартушу буенча ярышлар айрыша киеренке шартларда үтте. Командалар көрәшкә үзләренең иң көчле алыпларын чыгарган иде. Шуңа да карамастан нефтехимикларга тиңнәр булмады. Алар көндәшләрен бер-бер атлы бирелергә мәҗбүр итте. Бик кунакка алдылар, әйбәт, бик матур монда. Погодасы да бик әйбәт, кояшлы көн. Бик ошады. Бетін ашап, мені жауатып дегенде енді нәзірленіп, қайырмы қана тартабыз енді әйбет. Ештұшыларға бейзу рахмат. Нефтехим акционерлік жәмғияті қызметкерлері арасында спартакиада көп еллар дәуамында дайыми өткәріліп келе. Республика көлемендә узган ярышларда да Түбән Кама нефтехимиклары һәр вакыт актив катнашып, нигездә җиңү яки призлы урыннар яулый. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы спартакиаданың икенче көнендә үтте. Нефтехим акционерлык җәмгыяте командасы ярышларның барлык төрләре буенча да диярлек җиңү яулап, гомум команда зачетында да беренче урынга лаек булды. Нефтехимның берләштерелгән профсоюз комитеты рәисе Әдип Хайруллин әлеге чарага йомгак ясап. Монда инде әзерлек билгеле бик зур булды. Чөнки без кабул иткән кешеләр, кабул иткән як. Безнең спортсменнарга бөтенесе дә җайлы, уңай булсын өчен. Рәхмәт безнең менә ярышта катнашучы җигитләребез, кызларыбызга. Алар безнең профессионал спортсменнар түгел, ә гади аппаратчиклар, машинистлар, слесарьлар, инженерлар һәм быелдалар республика күләмендә химиклар арасында җиңүгә ирештеләр. Без беренче урынны алдык. Сегізінші сентябрьдә Түбән Кама Нефтехим акционерлік жәмгыяты үзенең 50 йыллық юбилейын билгеләп үтәчәк. Шуңадырмы компанияның иң беренче эшләтеп җибәрелгән подразделениесенә зур игътибар бирелә. Мисал өчен Нефтехим җәмгыяты генераль директоры Азат Бикмурзинның узган атнадагы киңәшмәсендә Дивинил һәм углеводородлы чимал заводы директоры Леонид Кутуев үзе җитәкләгән коллективның эше буенча хисап тотты. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. ДБУ ВС заводы коллективына акционерлык җәмгыятының күпчелек производстволарын чимал белән тәэмин итеп тору бурычы йөкләнгән. Шунлыктан компанияның гомуми җитештерү планнарының үтәлеше аларның тотырыклы эшенә бәйле. Әйтергә кирәк, чимал эшкәртүчеләр сынатмый. Завод директоры Леонид Кутуев сүзләренчә, агымдагы елның гыйнвар-июль айларында подразделениедә җитештерү планнары тулысынча үтәлгән. Дөрес продукциянең аерым төрләре буенча узган елның шул чоры белән чагыштырганда җитештерү күләмнәре кимегән. Бу эшләр нигездә махсус эшләнә. Мисал өчен этилен заводында газ хәлендәге чималның күләмен киметү эш алып барыла. Алар сыек чимал яки туры кудырышлы бензинны күбрәк куллана башлаган. Ну, действительно, сейчас, может быть, на первый взгляд видно, что снижение переработки на ЦГФО связано это в первую очередь с тем, что идет программа по переработке прямогонного бензина на заводе этилена, соответственно, газовое сырье уменьшается, и важная задача для завода в первую очередь, для соответственных
соответственно, служб как техуправления, так и производственного управления, смотреть и гибко реагировать на сырье и при необходимости оборудование, которое можно останавливать, колонны, как вот мы с вами договаривались, по мере необходимости включать, выключать, да, гибко реагировать на это дело. Сауытта шығым нормаларын кеметі юнелішінде де мақсатшан іш ал барыла. Бұл оңайдан береде ескі жиқазларыны еңарту бойынша тұрмышқа шырылатырған көлемлі шараларының оңай нәтижесін белгілеп өтерген мүмкін. Мисал үшін, ұзған ел сауытта еңа жылы алыштырғыш монтажланған. Бір ел ұзған шоқ ол шығымларын қаплаған. Мұнан тыш энергия ресурслары шығымларын шылы есептен жетіштір процесінде қолаңыла тұрған парының көлемін кеметуде шуақты яқшаны яңға қалдыру мүмкінлігін берген. Алда тұрған бұрышлардан продукция жетіштіру білен бәйлі түп үшлерден тыш, екенші өзек газ фракциялы жылынмасында идерейті системасын олаштыру үшін тәмімлоны отарға болан. Дивинил хам углеводородлы шимал заводы директоры Леонид Кутуев шығыш ақырында заводының 50 еллік ішчәнлігіне қағылышлы қойбір соннарын отады. Ярты ғасыр дауамында ЦГФУ установкасында 67 миллион тонна шимал ішкертілген екен. Лесен Саэтова, Роман Мальцев, Нитсихим каналы. Олғы табаты бұл өз заводының 14-21 цехы турында сөйлерміз. Олар бигректе бутил каучук, синтетик каучук, этилен, изопрен мономер заводлары білен тығыз ілімтеді әшілей. Бірнеше заводның жетіштіру қалдықларын яндыру, факел хужалығы үшін күзәту, темір ел бойынша келген сестерділарыны қабыл ету хәм шимал ұзату да олар үстінде. Бүгін біз әлігі цехның Т8 деп аталушы объектына келдік. Мұнда негізде синтетик каучук заводына дейілген продуктлар сақлана. Бұл Т8 деп аталушы объектның тарихы 1969 жылларда башланы. Шул жылдардан бүгінге қадар көп өзгерішлер болған. Цех қарамағындағы 8 объектіні шул есептен орман бойындағыларында контрольда түші смена начальнигі Шуша оператор бөлмесінде отыра. Бүгін бұл үшіні Гүлия Ибрахимова башқара. Ол мұнда 20 жылға яқын қызмет қоя. Шушы уақыт аралығында яқшы яққа өзгерішлерін еске алды. Объектларда модернизация насосов болды, модернизация шарларда біраз, шарларда деп, в основном насосларда енді трубаларды алыштырдылар, яңа трубалар создылар. Міне, Т7-да, например, модернизация болды, 4-3, яңа насослар қойдылар, Беновский қазір, олар жайлыра кішілерге насослар білен. Бүтін сигнализациялар, блокировкалар бүтінде шитта, компьютерға шыға, компьютерден көрәбіз қазір. Әлік бит мен келген бақытта әлік компьютерлар жүйе, қазір бүтінде жайлы іштерге. Мұнда өзіне бір түрлі тұрмыш қойнай. Қойнамай хәлі ек. Шимал беруде тәулік әйленесінде бара. Іштегі кішкіні үзіклікте зор производсыны тұқтатырға мүмкін. Біз сөйлешкен арада да диспетчерлар шалтыратып, продукт берулерін сұрады. Мұнды гигант ұйышманың 50 елға яқын қауіп-қатерсіз ішләуінде, қызмет коллективларының да үліші зор. Шушы орында Гүлия ханым ішке орнашқан елларын еске алды. Әтиянелерім чаллыға пішкеш, Нижкамская келіп, 4-ші курсқа кірдім де, параллельно бетені бұнда ішке орнаштым. Мені шушы химия ұшады, ұқығаннан шоңа көрі химияға орнаштым енді. Мен келгенде бұнда начальник цеха Галибов Игорь Саверович еді. Бек требовательный, бек строгий, нешек етіп әйтірге, действительный. Оның тұрында действительный әйтірге бола. Бек кішіні, нешек дейм, дұрыс направлейді де тұрған енді. Дұрыс направлений біле тұрған. Кіші білінді ішілі біле, производственны да әйтіп біле. Міне, оның құлында ішіледім бірнеше айыл, аннар ол көтерілді. Начальникам производства тарылды, қазір пенсия дайынды. Ә производстваларны шимал білен Шуша Дивинил хам углеводородлы шимал заводы сыхлары тәміниті. Шул рәвішті оларға да башқа подразделенілерге жайлашырға тұры келі. Ойрат Мұхамедханов, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Тұрмыш құруларының 50 еллігін алтын тұйларын қоршылаушы Ахмадиевлер. Түбенкама Нефтекин жәмғетіне ішке келгеш танышып, хим комбинатының бірінші продукциясын шығарған қызметкерлер. Ғайлы Бейрәменнің компанияның 50 еллігі білен туры келуі де істеліклі. Алар предприятын ішлетіп жіберген еллардағы істеліклерін бізге де сөйледі. Ерлі қотынды Мәғдәния хәм Амонсен Ахмадиевлар икісі де 50 елілік өзек газ фракциялау жайланмасын қолануға тапшыруда, хәм хим комбинатта бірінші продукциялу процесында қотнашқан қызмет ветеранлары. 75 метрлі факел жайланмасында ұтқа бұзуларын Мәғдәния Әнвәр қызы да яқшы қадірлей. Әлігі оқиға өзек газ фракциялау жайланмасында бірінші продукция олынған күнге қадар бір ай алдан оза.
Оны біз башладық енді пускны шул факелны қабызудан. Как раз біздің сменада еді енді Катя Капралова, покойная, мы с ней вдвоем были. Не, келділер все начальство енді химкомбинатның, Лимаев, Вернов, улбапытларда. Топливный газ принимать не кабель кеш, топливный газ на факел габирип и Лимаев ракетка блин ота бринчи тапкорнан мин задвижка габастун да мин ашага я врага кушалар была и терселер ашам была и терселер я вам битинде анда давление же регулировать надо. Ну Лимаев бринчи тапкор атып жиберди ракетка данда лекмеде икинчи тапкор аткаш лекте бетинесе ура кышкырып дитип бир ул бир ой алдан наверное ул вакытта кубрак. Йок, көп болмағанды шу, ай ярымнар тересе алдандыр енді, не, факел янып тұрды енді ол вақытта. А ол вақытта пока факел, не факелны қабызғаннан соң, пускын аладышны ешлер, ЦФУ-ның цехта уже баралары. Бу 1966-шы еллар. Сөз R-16 факел жайланмасы қабызып жибәрі турында барды. Оннан соң СГФУ-да жетештірілген әзір продукцияны сақлау объекті Т-5 сафқа бастырылы. Ол елларда R-16 объекті СГФУ, Т-5 бірінші сық составына кірі. Амундсен Ахмедхарисулы химкомбинатта өзінің қызмет стажын 1963 елінің бірінші үлінде СГФУ-ның бірінші насос бөлігінде машинист болып башлай. Олға таба ол карьера басқышы бойлап көтерілі. Үлкен машинист, аппаратшы, үлкен аппаратшы, смена начальнигі, СГФУ бір установкасы начальнигі. Амундсен Ахмадиев химия дәшләгән чорда үзен рационализатор яшьләргә устаз буларак та таныта. Баштан килгән вакытта бер нәрсәне белмәгән вакытта авыррак бит инде эшләргә. Анда аннарсан эшле-эшле аңлау килә. Менә монда ничек кирәк икән булсын болай икән чувствовать итә башлыйсың. Колоннаны чувствовать итә башлыйсың, аппаратны чувствовать итә башлыйсың. Регулировка давлениеларына, флегмаларына, нелеріне уже чувствует ете башлайсын. Приборлары нәрсін хроматографлардан? Анда нәрсін икешісі бар. Приборлар зур болғаш. Айе, зурлары ялар. Мұның қаты хроматографлар зур. Олардың сидыр үшін. Шит зур керек. Шит бик зур керек. Теге бір жолы бітінсін көрмейсін. А бұнда теге... Упакованы, әйбет бір жерде бітінесі. Бір қалуыны мені бұлай тұрып, бір жерде бір қалуының шытта апарбұрлары, бір жерде ұлияғы ұмайрағынды, конечно. Оларның ешік фотоларын қорайбыз да, бүгін біздің қаршыда отырған қызмет ветеранларының жүзіннен ұл рәсімдегі шатқыларын іздейбіз. Әйе, уақыт көп ұзған. Олар да өзгерген, тек ярты ғасыр ғымірлерін алар компанияға бағышлаған. Тырыш қызметлері үшін көп кенә медальләр, мақтау грамотлары, рәхмәт хатлары белә бүләкләгәннәр. Тик тормыш эш белән генә шикләнмәгән. Алар өч кыз тәрбияләп үстергән. Бүгенге көндә 7 оныклары, 1 оныкчыклары бар. Без алар белән соңгы тапкыр шәһәребездә узган мәхәббәт, гаилә һәм тугрылык көне бәйрәмендә күрешкән идек. Алар бергә шулай озак еллар тату гомер итү серләре белән безнең белән дә бүлеште. Әлен хатлы зур сыры юк инде аның. Дөнья сыры инде. Дөнья сыры инде. Ол барсында да бір сырдыр инде. Түземлік керек, тынычлық керек, бір-біріңне аңылашу керек, поддержка керек. Бір-біріңне тыңлап қана поддерживать етіп кіне, аңылашып қана яшасаң, или ол қысқа ғымыр ол. Қатын қыз семьяда психолог та болырға тиеш, экономист та болырға тиеш, бухгалтер да болырға тиеш. Түзім де болырға. Хозяйка да болырға тиеш. Анарсың бік нық қаты шыдарға да тиеш, түземлік болырға тиеш. Мен шырай болса, ғайлы ойрылышмай. Быйыл Әхмәдиевләр Қазан Кремлінде узған Татарстанның иң үрне ғайлелерін тонтаналы қабылу ету мәжлісінде де қатнашқан. Олар бізге ул шарада түшкен фотоларын, бүлеклерін ғырурланып көрсетті. Ярар біз енді, қызымның тұрмыш іптәші білі ғымыр етуіне 30 ел болды деп көзләрі ешленді аның. Әйе, өз тұрмышыңның нешік тез өткені бірде сезілмеш ұлыл. Балаларға, ұнықларға қорап қына еш ұлығайғаны сездіре екен деп көрсеніп қойдалар. Оларның қызмет еллары компанияның дыбовой заудында өте. Эш урыннарын хәзердә сагынып искә алалар. Шәһәр өчен күп эшле инде, действительно, безнең бит градообразующий предприятие химкомбинат. В основном шул химкомбинаттан бит инде килә бөтен благополучие шәһәрне. Әйбәт кенә эшләсеннәр. Әйе, чирләмәсеннәр, тыныч булсын. Аларның теләкләренә без дә кушылабыз. Юбилей алды көннәрендә шундый урна гаиләләр белән очрашу мизгелләре хезмәт ветераннарында күңелен күтәргәндер дип ышанасы килә. Ә
Әгер де бүтін дүния компаниялары елына 20 миллионнан артық стирол қолланады болсақ, шуның көп мөдірілеші Нефтехимнің стирол хәм полиферлі сумалылар заудына тұр келі. Россия бойынша қорағанда бұ зауд алдыңғылар сафында тұра. Стирол негізді алынған продукциядан алға таба халық қужалық үшін түрлі товарлар жетіштірелер. Біздің шыру түркімі стирол жетіштіру сықында болып қайтты. 2514 сықта метилбензолына дегидрирлау условен стирол алына. Әйткенде ғана жеңіл, әшінақта бұ қатлаулы процесс. Онда үш узел бар. Ең ауыры узел дегидрирование, наверное, мына келгенде көргеніңіздер, біздің анда 2 реактор, 2 печка тұралар, ең ауырлары шулар. Ең зурдағын ол біздің узелларының ең зурысы. Анарысын бара біздің узел ректификация, андайынды біздің колонналар, хам үшінші узеліміз, стирол рециклы, хам каррес маласын жетіштіру узелі. Алар енді спомагательнелар кебек баралар. Ойна 11 000 тоннаға яқын стирол жетіштіребіз. Ол біздің кетте бірінші зонаға пластиклар заводына. Гүлнара сықта зор өзгерішілер ек десе де, бірді продукцияң сифатын көтеру, аның өз қиыметін түшірі юллары ізләне. Фәни технология өзек білгішілер білен бірлікті, бұйылғы капитал ремонттан соң, процесста қолданыла тұрған түрлі ингибиторларының шығым нормалары кемірек болған технологияны производствода сынап қарай башылар. Оның нәтижесі турында әйтерге әлі ертерек, бары процесті күзетіп, көрсеткішлеріні жазып тұралар. Расходный норманы кеметуге барабыз, хәм әлбетте енді стиролның сифатын көтерерге. Мәселен, ингибитор основания маниха бұл тәжірибеге қатылы 0410 болса, қазіргі уақытта ол уже 0300-ге түшті. Гүлнара бұл сыққа көптен төлгіне көшкен. Оның турында мұқсатшан, үжет, яки өз дегеніне ерішушен, оралашушен, қызметін юраты башқарушы, қызық сұнышан біргіш деп әйтерге бола. Мектепні тәмамлағаш химия технология институтының кешкі бөлігіне оқыра кіре. Бүтін түлеген етекін башқа ұнашу. Дек оны тұрмышқа ашыру жеңгіл болмай. Шулай да қыз үмітін үзмей. Химия бары бұл стабильное производство деп әйтік. Оның бик көп привилегиялары бар. Деп әйтем, квартира алдық, химия, ипотека берді. Бары-бір шахарда андай нелер болмасы, привилегиялар деп әйтем енді. Хам ол ялғышмай. Күннерден бір күні аны кадрлар бөлігіне шақырталар. Оңға су, канализация, хам ағым суларыны шетарту идарасында іш тақдим етелер. Тағын біраздан СПС зауытына көше. Екі түрлі производство. Гүлнараға сех технологиясын өзілігінден үйренерге керек бола. Шулық уақытта шеттен де ердем керек болаңға. Мұнысы енді коллектив. Гүлнара айтуынша, аны беруде қаржы жеріп төгіл, ашық есі білен қаржы алалар. Өз уақытында бек болыштылар, ердем еттілер. Коллективімізді бек өзеттілер, бек дос. Біздің ол уақытта начальнигіміздің орынбасары Сибгатуллин Ильнас Менгаязович еді. Ол қазір 2505-нің начальник цехы. Ол мен объектов болышты. Хәм начальнигі біз Зотов Сергей Юрьевич. Қазіргі күнде цехымызда 58 кіші қызмет қоя. Міне әлі 2 малай біз қойтты армия сафларынан кері әйләніп. Ешілер бек көп цехымызда. Тәжірибелі кішілер болышалар ешілері бізге ердем қолы сұзып тұралар. Батыр юрекли де икән Гүлнара. Тиздән ул өченче тапкыр әни булачак. Сау сәламәт бала табырга насып итсен. Нурисә Габдуллина, Роман Масев, Нефтехим каналы. Мен 1977 елда негіз салынып, 80-ші елларда шіләп кеткен 24-16 сық Ителин Оксі заводында түп производсыларының бірсі. Онда Ителин глюкулер хәм Итил Силазол жетіштірілі. Сықта барлығы 8 түрлі товарлықлы продукция шығарылы. Бүгін сөз Ителин глюкулер производсыз турында барыр. Производствоға баруыздың сәбәбін алдағы язмадан білерсіз. Бұл біздің капремонт график бойынша 13 сентябрьден 28 сентябрьге қатылы болашақ. Бұл біздің гликолдар производствосында өтешек. Қазір біз көштік 2 еллық графикқа. Біз сұңғы тапқыр этилен гликолдар производствосында өткерген едік капремонтына 2015 елда. 2 ел өтіп кетті, қазір тағын сераж жетті мұны этилен гликолдарда капремонт өткерге. Этил Силазоль производствосында біз капремонтыны өткердік 2016 елда.
Бұл 24-16 сықның оператор бөлмесі. Дұрыс идарайты системасын алыштыру білен бәйлі ремонтлар бірне қадар қиынлықлар тудырған анынсы. Бұрыс ақшар тузанын солапшыларға тұры келген. Шонысы қуанышлы, сықтағы қызметкерлер химик процесслар білен компьютерлар ердемінде идарайты. Үш шартлары жеңілейген. Қазіргі вақытта мұна иденлерін жейділдер. Трес қызметкерлері бізге плитка білен. Қазіргі вақытта ішіне алып баралар стеналарына тышылау бойынша. Вот, яқшылап, анары абой ябыштырып, бұяп, бізгіні мотор операторныға кіртірге тиешілер алар. Қазір капитал ремонтларға әзірлікке кері қайттық. Қызметкерлер сықтағы жиһазларына іншік тұқтату жайын қарай. Бұл үшке қағылған документациялар һәм рұқсат қағаздары болдыру үстінде эшлей. Ну, әзірлік енді ол башлана әйтерге керек. Өткен капремонтны бітіру білен бізде башлана екінші капремонтқа әзірлік. Бұл әзірлікке нәрсе кіре? Біріншіден біз нәрсе әшілерге тілейбіз, нендей проблемалар бар, шуларыны қалиттір үшін біріншіден берілі задание проектіні организацияларға. Вот, біздің ПКЦ енді көбісінші әшілі көп проектларыны. Қазіргі вақытта проектлар бар барса да, сатып алу комплектации бойынша тоже біздің аласай бірлер алыны бітті. Елдағыша ремонт уақытында сыққа көрші завод қызметкерлері болышашық. Шулай оқ падарат ұйышмалардан қан компанияның бөліндік предприятиелерінен білгішлер ішілешек. Шулайда тұқмақның ауыр башы шушы производствода қызмет көйішіларға түшешек. Өзі біздің замечанияларын язып барабыз енді. Например, менің насуслар бар, 202-й, аларының фильтрларын шестартабыз, тепломеникларыны шестартабыз шулай оқ. Замечания болған арматураларыны алыштырабыз. Көбірек өзі біздің кішілер білен ішілерге тырысамыз, ол бетте үш жұрақ тағын, шанышылырақ тағын келіп шыға, өзі біздің зауыт кішілері білен ішілерген вақытта. Ол шоңа көре, мен айтмас едім, біліп, шеттен келген кішілер ішілейді. Ферғат Ғайнеттинов әлігі производствода 33 жыл ішілей. Капитал ремонтларда да көп қатнашырға тұру келген аңа. Бұл шараны ол ғадәти хәл етіп кіне қабыл етті. Таңын шуында айтып кетек. Узған ел бұл производствода гликолдарын шестартуның яңа узелі қолдануға тапшырылған. Бұл шара продукцияның сипатын көтеру мақсатынан ішленген. Әлігі жайланмаша узғанда моноэтилен гликолдар составындағы альдегидлар тұтқорланып қалды. Гликолдарын шестартуның бұл технологиясын жәмғиетінің фәнни технолог үзәк білгішлері тәқдим еткен. Проекты проект конструкторлық өзегінікі. Әжайламаны ремонт механика заводында ясағаннар. Әлігі производствода жетіштірілген продукттан синтетик сөсілер, сиықлағышлар, қотмей тұрған сиықлықлар ясайлар. Бұғатына компания үшін зор юбилей дат алып келі. 8 сентябрьде көлемлі шаралар планнаштырылы. Біз үш ширатыбызда компания қызметкерлерін хәм барлық түбән камыларына юбилей білен құтлыйбыз. Бәйрем шараларына шақырып қалабыз. Әбүгінгі мен сіздің білен сабулашым, күнлерігіз тыныш, ішлерігіз ұңышлы өтсін. Бізден айырылмағыз, біздің білен бірге қалығыз. Түбен Камыны Нефтехим бірләшмесінен башқа көз алдына кетіріп болмай. Олар мен енді неше айылар бірге бірдем отлайлар. Бүгінгі күннәрдә біз Нефтехимның ұлы юбилейін біргәләп бәйрәм итеп үтәбіз. Шуңар күрә, оңа келешекте дәген қызметкерлерінә, жетекшілерінә зұрдан зұр уңышлар, шатлықлы, бәхетле мол тұрмышлар тілеп қалабыз. Біздің Нефтехиме үссін, ауыл шәрерге бик зор ярдәм күрсәтә, шуның өчен аларға исәнлек саулық тілеп, бәйрәм белән котларга рәхмәт. Бәйрәм белән. Бик күп илләргә танылган заводка шешәгә туын телибез, хезмәткәрләргә алда уңышлар юлдаш булсын. Түбән Кама Нефтехим компания ярдәме белән безнең шәһәребез яшәрә, моторлана, ул моторлык белән без кулланабыз. Шуңа күрә аларга исәнлек саулық, уңышлар телибез. Біздің шәһәрбезнең башы булган химкомбинатның быел беренче продукциясына чыкканына 50 ел булды. Без шушы зур бәйрәм белән бу зур химкомбинатны тәбрик итәбез. Һәм бөтен дөньяга билгеле булган химкомбинатны алдагы көннәрдә дә зур уңышлар китерсен, шәһәрбезне үстерсен, республикабызның данын алга җибәрсен һәм зур табышлар китерсен. Барлык нефтехимикларны 50 еллык юбилейлары белән тәбрик итәм.
тілім саулық сәлеметлік, хам тағында зур үрлер яуласынлар.